Достар, сіздермен бірге бұл мен, бомжик Шелзи. Яғни неге бомжик? Өйткені бүгінгі видеода біз Free Fire'да өзіміздің бомжик Шелзи атты рубрикамызды бастаймыз, достар. Бұл рубриканың мақсатын түсіндіріп жіберейін. Бұл рубриканың мақсаты бізде қалай да грандмастерге жету. Алейкум, достар, сіздермен бүгін мен, Ероха. Достар, бүгінгі біздің видеомыз, мен, короче, біздің өзіміздің балдармен бірге бір шыққан болатын комнатада дружеский бой болды, короче, дружеский бой болды, короче. Сондай бірге бір шыққан, сендерге как көрсетемін, качествосы жаман болды, по идее, бірақ ренжімеңдер. Ал енді, достар, достарыммен бірге бір шыққан видеоны көре берсеңдер болады. Осы видеоға 30 лайк жинап тастаңдар, арнаға тіркеліңдер. Ал енді давайте видеоны көре беріңдер. Бүгінгі видеода Шелзи дейтін бишінің аккаунтына обзор жасайтын боламыз. Сондықтан міндетті түрде осы видеоға лайк басыңдар, каналға тіркеліңдер және де подписаться етуді ұмытпаңыздар. Ал ендеше біз видеомызды бастаймыз. Ассалаумағалейкум, достар! Бұл сіздермен бірге Свободный Казах каналы. Бүгін біз Free Fire ойнайтын боламыз. Менің ойымша, бұл видео сіздерге өте қатты ұнауы керек. Так, 48 адам дейді. Секіреміз и барынша жерге түсуге тырысамыз ертерек, чтобы оружиені бірінші алып қойып, қырып тастауға. Ассалаумағалейкум, достар! Мен бүгінгі видеомда Казгеймердің қалай өзінің подписчиктарын ақшаға алдап, алмазды багпен алып, соларды сатып, подписчиктарын лохотрон қылып.